Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің батыс өңірі бойынша басқарма қызметкерлері арасында волейболдан облыстық іріктеу кезеңі өтті. Жарысқа батыс Қазақстан, Маңғыстау, Ақтөбе облыстарынан жалпы саны 4 команда қатысып, өзара бақ сынасты. Додада үздік атаны боза шапқан жеңімпаздар агенттік төрағасының кубогы үшін өтетін республикалық турнирге жолдама алады. Волейбол командалық спорт, сондықтан бұндай жарыстар біртұтастылықты, бір-бірін сөзсіз түсініп, қолдау және ұжымдық рухты көтеруге маңызы зор, дейді ұйымдастырушылар. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Наурыз мейрамына орай мини-футбол және волейбол спортынан турнир ұйымдастырылды. Аталған турнирде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметкерлері қатысады. Қазіргі уақытта Атырау қаласында батыс аумағы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметкерлері қатысуда. Олар Маңғыстау, Ақтөбе облысы, Атырау облысы және батыс Қазақстан облысының қызметкерлері. Қазіргі уақытта ұтқан қызметкер, то есть команда, топ, олар Астана қаласында Төреған кубогына қатысады. Қазіргі уақытта өзім әріптестеріме осы неде бәріне сәттілік тілеймін.